Үкіметтің жәрдемақысына әр кімнің ақпар таласа, мейлі ол айлығы шайлығынан артылмайтын отбасы болсын, не концерті мен тойы тоқтаған өнер адамы болсын, бәрі 42500 теңгеге қарап отыр. Өйткені бұл төлем табысынан қағылғандарға тиесілі, рас, алайда 30 минуттық өнер үшін 10 000 теңге долларлап олжа табатын жұлдыздардың әлеуметтік жәрдемақыға жармасқаны қара халықтың ашуына тиіп отыр. Өйткені кешін мұқтаж адамдардың өзі үкіметтің беріп отырған 42500 теңгесіне де қол жеткізе алмай отыр. Сонымен әлеуметтік төлемді алған әншілер кім? Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, сізге Қазақстан азаматтары атынан үндеу жолдаймын. Елімізде карантиннің енгізілгеніне бір ай астам уақыт өтті. Осы уақыт ішінде медицина қызметкерлері адамнан вирусты тауып, емдей алатын дәрежеге жетті. Біз өз тарапымыздан қалалардың түрлі аудандарына барып, халыққа азық-түлік үйлестіріп көмектесіп жатырмыз. Алайда біз барлық адамға көмектесе алмаймыз. Біз аз қамтылған отбасылардың жағдайын көріп отырмыз. Күнкөрісін күнделікті жұмыспен тауып жүрген такси жүргізушілері, тазалықшылар, даяшылар, базарды жағалаған көпшілік қиын жағдайға тап болды және бұған жай қарап отыру оңай емес. Соған байланысты сізден карантинді жеңілдетіп, көптеген компания мен мекемелерге жұмысын жандандыруға мүмкіндік беруді сұраймын. Әрине, олардан карантин талаптарын сақтауды талап ету керек. Бұл азаматтардың жағдайын жеңілдетеді деп білемін. Әйтпесе, халық жақында коронавирустан емес, аштықтан өледі. Бұл бейбіт кезеңде бәрінен де қорқынышты деп жазды белгілі әнші Беркут. Ал арада бір күн өткен соң мәдениет министрі Ақтоты Райымқұлова оған мынадай пікір білдірді. Мемлекетіміз әр түрлі жеңілдіктерді ұсынып отыр. Сондықтан біздің әртістерімізде егер өздерінің күнделікті табыстарынан айырылып жатса, әрине мемлекет ұсынып жатқан әр түрлі ұсыныстарға қатысуына мүмкіндік бар. Міне, қызықтың көкесі де осыдан басталды. Тойы тоқтап, жалғыз табысынан қағылған жұлдыздарды үкіметтің жәрдемақысына таласа бастады. Қатарда танымал әнші Қарақат Әбілдина, көптеген хит әнімен танымал болған әнші Бағлан Әбдірайымов, сазгер Сара Жүнісбек, Алашұлы тобының экс-әншісі Әзімбек Байлин мен өнердегі басқа әріптестер де бар. Карантинде жұмыссыз қалған әнші әрі актер Дидар Кәденге де 42500 теңге кәдесіне жарапты. Одан бөлек Серікбол Сайлаубек, танымал рөлдері мен көрермендердің сүйіспеншілігіне бөленген актер Дәурен Айдарқұлов та бір реттік төлем алғандардың тізімінде. Қызығы, жәрдемақы алған жұлдыздардың қарасы мұнымен бітпейді. Бәйтерек тобының әншісі Ерлан Малаев, бір күнде қанша ақша кетеді, соны 3-4 айға бөліп тастасаң, біраз өнер адамдарының жағдайы нашарлап қалды. Сондықтан ойлаймын, ешқандай ұялмай-ақ үкіметтің берген көмегін көру керек, сондықтан оның ешқандай да ыңғайсыздығы жоқ деп ойлаймын. Иә, үкіметтің жәрдемақысына әркімнің ақпар таласы, сондықтан бір жағы табысынан қағылған әншілерді де түсінуге болатын шығар. Алайда айлығы шайлығынан артылмайтын қанша отбасы аталған төлемге әлі де қол жеткізе алмай жүргені тағы да бар емес пе? Қала тұрғыны Елена Кузнецованың пікірі мынадай. Мен 42500 теңгені алуға бірнеше рет өтініш білдіргенмін. Маған 42500 теңге төлетен бас тартты. Өйткені декреттегі аналар алмайдымыз. Карантин кезінде жұмысынан айырылған күйеуім де ештеңе де ала алмады. Сонда біз қалай күн көруіміз керек? Жәрдемақыны шын мұқтаж адамдар алмаса, 42500 теңгені кімге беріп жатыр? Қоғам белсендісі Тұрар Саттарқызының пікіріне де құлақ түрелік. Шын мұқтаж адамның қазынасына қол сұғу деп білемін шын айтқанда. Шын мұқтаж адам ала алмай қалған. Шын мұқтаж адамның жағдайы жоқ. Бірақ әншілердің алуы мен үшін ұят сияқты. Олардың бәрінің бір-бір басында керемет үйлері бар. Бір-бір басында қанша көліктері бар. Мақтанып Инстаграмда неше түрліні жазады. Сөйтіп отырғанда халықтың асына қол сұғу ол дұрыс емес деп ойлаймын. Қысқасы, қоғам белсендісі Тұрар Саттарқызы әншілердің карантинде ақшасыз қалғандарына қанша айтса да сенбеймін дейді. Бұл ретте Музарт тобының әншісі Мейрамбек Беспаевтың айтқаны еске түседі. Республикалық арналардың біріне берген сұхбатында әнші жәрдемақыға қарап қалғандарды барып тұрған жалқау деп еді. Мейрамбек Беспаев былай деді: көмекті сұрап жатқан тек қана қазақ. Оны мен бір жағынан бұл жерде жалқаулық бар деп ойладым бір шеті. Қанымызда бар енді шынымен. Менің өзімнің маңайымда да інілерім, туыстарым жүр жалқау. Тек білімге де ұмтылмайтын, құр жататын. Ең болмаса 42500 теңгеге қырылып қалған басқа халықты да көрген жоқпын.
Сонда яп, көптің көңілін күптеткен тағы да бір мәселе бар. Шетелде өнер жұлдыздары биліктен ақша сұрамақты күлі, керісінше пандемия кезінде халыққа қолдан келгенше қолдау білдіруге тырысты. Бірі ақшалай, өзгесі материалдық көмек берді. Ал біздегі жұлдыздардың жәрдемақыға қол сұққаны барып тұрған ұят дейді қоғам белсенділері. Құрметті көрермен, сіз бұл жайында не ойлайсыз? Пікіріңізді төменге жазып қалдырыңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.